8-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, жағдайлар аса жаман емес, сондықтан да жайбарақаттыққа салынбай әрекет етуіңіз керек. Не ғорлым тез болса, соғорлым жақсы болма. Жеке, әрі іскерлік қарым-қатынастарыңыздағы жағдайларда да ретке келтіруге мүмкіндік бар. Торпақ, ойыңыздағылар орындалады, ал жасалған әрекеттер міндетті түрде өз нәтижесін береді. Тек әрекет етуді жалғастыра беріңіз. Кейін бұл үшін еш өкінбейсіз. Бүгінгі күні сізге тамаша идеялар келеді, ал оларды жүзеге асыру барысында серіктестеріңіздің, достарыңыздың көмегі міндетті түрде керек. Егіздер, төзімдірек болып, өткен уақытта жасаған қателіктеріңізге қайта оралып, барлығын ой елегінен өткізіп сараптап көріңіз. Осының арқасында әрекет етудің ең жақсы тәсілін таңдайтын боласыз. Көз қызықтыратын ұсыныстардың барлығына қызыға бермегеніңіз дұрыс. Өз күшіңізді дұрыс бағалап, шамаңыз келмейтін нәрселерден аулақ болыңыз. Шаян, жұмыс пен махаббатқа келгенде күшіңізді еш аямаңыз. Өміріңізде болғалы тұрған өзгерістерден оларды сақтауға тырысыңыз. Ал бүгінгі күні болашақ сәттілігіңіздің негізін қалауға мүмкіндік бар. Бүгінгі күні сіз көптеген сұрақтарды шешіп, жарқын болашағыңызға қатысты шешімдер қабылдайсыз. Арыстан, жомарттық осы күннің ұраны болмақ. Бүгінгі күні мейірімді бола білетін және шынайы жақсы көре білетін арыстандар үшін көптеген жақсылықтар болғалы тұр. Сонымен қатар іскерлік ұсыныстарға да ие болып, жаңа серіктестерді де табу оңай болмақ. Тек күдікті ұсыныстарды қабылдаудан аулақ болыңыз. Бикеш, бүгінгі күні тек үйреншікті шаруалармен ғана айналыспай, жеке шаруаларыңызды да ретке келдіріп, тіпті шығармашылықпен де айналысуыңызға болады. Өзгерістердің сізге пайдасы тиеді. Жаңа мүмкіндіктерді пайдалана білуге сіздің күшіңіз де, қабілетіңіз де жеткілікті. Таразы, ескі шаруаларыңызды толық аяқтағаныңызға көзіңізді жеткізбей, жаңа шаруаларды бастаушы болмаңыз. Сіз ұзақ уақыт тер төккен жұмысыңыз басшылықтың тарапынан мақтауға ие болады. Кешкі уақытта сізді тосын сыйлар күтіп тұр. Саршаян, шешім қабылдамастан бұрын тоқтап, жасылап ойланыңыз. Қазір жасайын деп тұрған нәрсеңіз, сізге қалайын алып келуі мүмкін екенін ойлап көріңіз. Әлемді өз ішіңізден іздеңіз. Бәлкім, қазіргі жағдайлар мен жақындарыңыз сізден дәл осын талап етіп отырған болар. Мерген, сонымен сізде не бар? Сіздің қабілетіңіз, осы күннің мүмкіндіктері мен сәтті жағдайлар. Тағы, әрине, әрекет етуге деген үлкен құлшыныс та бар. Сіз бұған дайынсыз ба? Өз жұмысыңызда барлық мүмкіндіктеріңізбен барлық байланыстарды толығымен пайдалануға тырысыңыз. Сонда ғана сәттіліктерге қол жеткізесіз. Тауешкі, өткен күндердің шаруаларына қайта оралып, оларды түзетіп, қайта орындауыңызға тура келуі мүмкін. Барлық детальдарға мән беріп, мұқияттырақ болып, бірде бір мәселені көзден таса жіберіп алмауға тырысыңыз. Осының арқасында барлық тапсырмаларыңызды ойдағыдай алып шығасыз. Соқойғыш, жақсы өмір сүріп, армандарыңызға қол жеткіземін деген үмітіңіз сөніп бара жатқандай болып жатыр ма? Жұмыс жасайтын уақыт келді. Бір орында маужырап отыруға болмайды. Атқаратын шаруаларыңыз шаш етектен, ал оларды кейінге қалдырмай, жұмысыңыздың сапасына да мән беріңіз. Балықтар, жүйкеңізді жұқартудан аулақ болыңыз. Негативті энергия сіздің көп күшіңізді алып, денсаулығыңызға кері әсер береді. Бүгінгі күні өзіңіз армандаған жұмысты жасаудың сәті түспек. Бұл мүмкіндікті қолдан жіберіп алмаңыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.